тау тұрғызар қолынан, солынан күн ай туғызар оңынан. Ағайынның ардақтысы жан әкем, жаңылмайтын жығылмайтын жолынан. Ересен еңбек етесің, балаңның кешкен қатесін. Әкешім, әкешім, әкешім. Ересен еңбек етесің, балаңның кешкен қатесін. Әкешім, әкешім, әкешім. Перзенті үшін дариядай ағылған, бір бойынан бар мейірім табылған. Отбасының берекесі жан анам, алыс жүрсек тілек арнап сағынған. Балаңнан бақыт табасың, уайымдап кейде қаласың. Анашым, анашым, анашым. Балаңнан бақыт табасың, уайымдап кейде қаласың. Анашым, анашым, анашым. Перзенті үшін қорған болып қаланған, перзенті үшін орман болып таралған. Айналайын қайырымды әкемнен, айналайын мейірімді анамнан. Дәуірге бірген қоса, ұрпағыңмен жаса. Әкешім, әкешім, әкешім. Дәуірге бірген қоса, ұрпағыңмен жаса. Анашым, анашым, анашым. Әкешім, анашым, әкешім, анашым. Ассалаумағалейкум. Бір Алласы бар, екі дүниесі бар, үш жүзі бар, төрт құбыласы бар, бес парызы бар, алты алашы, жеті қазынасы, сегіз терісі, тоғыз құмала, он шақты ұл, он шақты қызы бар. Ерлері аттың жалында ұйықтап, келіндері түйенің қомында босанған. Көшпелі қазақтың көшпелі ұрпақтары. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Бізге қош келдіңіз.
Иә, ал ағайын мінекей бүгінгі сәрсенбай апамыздың 60 жасына келіп жатқаны құтты болсын, бақ берекелі болсын, ырысты болсын, жұғысты болсын. Иә, не дейміз енді апау? Баяғыда дейді апа, бір пойызда дауысты сәл азайта саласың ғой микрофон. Ішкен жегенімізді аузымыздан шығарды ғой деп жүрмеңіздер. Иә. Сәл басып сал дауысын, азайта сал. Баяғыда дейді апау, пойызда бір вагонда бір купеде қаланың кемпір шалы мен ауылдың кемпір шалы жолығып қалған ғой. Сөйтіп жаңағы қаланың шалы кемпірдің жағдайын жасап жүр дейді жаңағы. Дорогая деп қояды дейді, кипятогын әкеліп береді, одеялын әкеліп береді. Сөйтсе жаңағы ауылдың кемпірі қарап жатып шалына айтыпты. Әй шал, ана қарашы ана қаланың шалы кемпірдің жағдайын қалай жасап жүр десе, шал айтады дейді, өзінің кемпіріме шығады. Сол сияқты ағайын өзіңден тепсеңіздер де мен де өз балдарыңызбын. Бір болсам қошеметтеп қойыңыздар қағаздай. Рахмет, көп. Ағайын тойға келгеннен кейін енді барлығымызда Ақтілектің, Ақтүйенің қарны жайылып, қазақ деген өзі керемет тойшыл халық қой. Керемет дана халық. Тойға келгеннен кейін міндетті түрде енді жаңағы той иесіне Ақтілегімізді, ақ арнауымызды ақтаратынымыз белгілі. Қазақ қашаннан өзі салтын сақтаған халық, дәстүрін берік ұстаған халық ағайын. Мен енді сол салт дәстүрден ата жолынан айнымай, ортаға мінекей әулетіміздің үлкендері бар осы жерде. Мен сол кісілерді бастап Ақтілектің асабаның алаңына шақырайын, сол кісілерге бастап тілек берейін ағайын. Бірінші бізде әулетіміздің үлкендері осында арнайы келіп отырған бүгінгі тойымызға мейман болып, Ақжарқын, Әлайдар, Ханымжан, Света, Анаркүл атты кісілерге мен бірінші тілектің кезегін ұсынайын. Ал енді бір қол соғып қошеметпен атамыздың ал көке өзіңіз бастайсыз ғой. Жолдастар, мына кімнің келініміздің туған күніне келіп жатсыздар. Иә, туған күні құтты болсын, дені сау болсын, балаларының рахатын көрсін. Бәріміз де осы тойға жете берейік, туған күніміз. Қошемет ағайын. Бүгін туған күнің құтты болсын әйелім, сәттің. Жасыңа жас қоса берсін, сенің сау болсын, өмір жасың жас болсын. Әрқашанда ауру шек болып, денің сау болсын. Атаман екеуін қосаған бақытты болыңдар. Өмірде шүкірлі болып, қызың рахатын көремін айналайын. Не айтайын, денің сау болып, балдарың қызың рахатын көріп, денің сау болып, ұмытағанын менді қайдан. Hey, baby, let me see it. Жасарып жүре бер, асан екеуін қайдым. Денің сау, ұғыздардың рахатын көріп, немерелердің рахатын көріп жүре бер. Денің сау болсын. Денсаулығың зор болсын, бақытты болсын. Абыройлы болып, ортамызда жүре бер. Бала-шағаның арқасын қызығын көріп. 60 жасына 60 жас болсын. Соның куәсі болайын. Туған күннен туған күнге жете берейін. Шаңырағың биік, мықты, бақытты, баянды болсын. Отбасында тек қана береке, күлкі, қуаныш болсын. Бала-шағаның рахатын, қызығын көріп, Алланың нұры жаусын. Осындай туған күнге жете берейін. Рахмет.
иә немерелер шебері болсын, денің сау болсын, ауырма өйстіп барлығына да тек жақсылық той туған болсын, бәріміз денлеріңіз сау болсын, осындай қуаныш тойда кездесе берейік, бәріміз аман болайық, әрқашанда бәрі жақсылық алладан құлайық, құдай әйтеуір бәрімізге де алла тағала жасымызға жас болсын, тілеген арманың орындала берсін, сен ойлаған мақсатың әлдері, немере шебере көп, әйтеуір аман бол қайда деп сөйлейді, асан әйтеуір босаған бір жасықта қартайып, бәрімізға да тілейтініміз тек денсаулық, семьяның бақыты, Алланың нұры жаусын, бәрімізге де денлеріміз сау осындай той думанда кездесе берейік. Ал Ақтілектің Ақтілектен ақтарсақ енді бір жақсылап тұрып ортаға суреткесі болайын, енді естелік болсын, тарих болсын. Тұра алыңыздар. Ой, рахмет. Алла разы болсын. Ал қалай екен апа? Көптен бері билемеген. Карантинде жүріп би сағынып қалдыңыздар ма? Тойды.
ой айтасың деп осындайдан келіп тойға шашып тойға көрсетпейсіздер ма бар өнерлеріңізді шығарып алыңыздар ертең қайтадан карантинге жауып тастаса сонда көресіздер сонда. Ал енді орындарымызға жайғасайық. Мынау Жүрсін Ерманов деген кісі бар ғой, айтысты жүргізетін кісі. Дауысын микрофон дауысын. Жүрсін Ерманов деген кісі бар ғой көке, айтысты жүргізетін. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр ма дауысын? Осы дұрыс па? Ай, осы дұрыс ау деймін. Қақырмады ғой мына. Жүрсін Ерманов деген кісі бар ғой, айтысты жүргізетін. Сол кісіге бір кісі атын Ерман деп ойлап қалған ғой, жүрсін ғой аты. Ерман деп ойлап қалған сөйтіп аэропортта шай ішіп отырса, Ереке деп әңгіме жіберіп отыр дейді жаңағы. Ереке осы ақындар келісіп алады дейді. Ереке осы ақындар алдын ала келісіп алады, айтыстың бәрі шешіліп қояды дейді тағдыры. Сол қалай өзі Ереке деп қоймаған ғой. Сөйтсе бір кезде жаңағы Жүрсінге айтыпты, жаңа балаға, ай менің атым Ерман емес, айналайын Жүрсін деген ғой, менің атым Жүрсін десе сөйтсе ана қызып алған бала болса керек, қайтадан жалғастырып жаңағы Ереке деп әңгімені жіберіп отыр дейді көке қарап. Сөйтсе жаңағы әлгі кісі қасындағы отырған Алтынбек Қоразбаевқа қарап, мына бала Ереке деп қоймай отыр ғой, Қореке шайдан алмадық па деп айтады дейді Қоразбаевқа қарап. Сол сияқты тынышталайық ағайын, шамалы сөз тыңдайық. Апалар, орындарымызға жайғасайық. Отырайық, тойға келгеннен әлде айтып, билеп үлгіреміз бұйырса. Ал енді мынау қазақтың шайдан алып отырыңыздар ағайын, ауылдарыңызға астан дәмені алып отырыңыздар. Егер көп жатпай, ары қарай көшет-көшетімен жіберейік. Ал енді ағайын мына ортаға үлкен асын жіберейік, еттің десең келіп үлкен асымызды да лайық ортаға, содан кейін ары қарай тағы да еттің десең жалғай береді. Ақынды әнші Нұрбек деген халық қой ағайын, ән көңілден ажары деген бар қазақта. Нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Нағыз әйел емес, нағыз әйел домбыра. Бұл мен шығарған мақал емес, бұны айтып кетіп болса маған дейді. Бізде ортаға енді керемет бір ет астан дәмінен алып отырыңыздар ағайын, ет туралып болам дегенше ортаға бір тәуір жақсы домбырашы ұлдарымызды, әнші ұлдарымызды шақырайын. Керемет әнші ақын Жамбыл Бақтияр ұлдарымызды керемет домбырамен әсем әнімен қарсы алыңыздар ағайын. Жамбылға кезек берейін. Баршаңызға қайырлы құрметті тойшылар. Сәрсен аға, тойыңыз құтты болсын. Жасыңыз бақ болсын. Өмірдің алғысында, күндізін түреген қайдысында, Ерманда жалындап мен кеп тұрмын, апамның Алатаулай алғысында. Апажан, жүзге жетіп той жасаңыз, тағдырдың талықпастан талқысында, бұйырса сол тойда тағы келіп өлең айтып берейін алпысында. Апажан, мерейтойың болды бүгін, таусылмасын ешқашан мол ғұмырың, жүзден де жасыңыз аса берсін, алпыс жастың сүріңіз енді бір. Осындай тамаша қуанышты күндер арқандасардан баршаңызға дос бола берсін. Жастарында жас достық, қашанда бақытты баян өмір сүріңіздер. Сіздердің құрметтеріңізге бір-екі ән орындап берейін. Сіздер астан ауылда беріңіздер, мен ән ете берейін. Ал қошемет ағайын, қошемет, қазақтың қошеметті домбырасына. Nurlu köpekler
айтайын мен түнгі аспанда жүрегіміз сырласқан құпиясын сыр сандығын кімге ашқан арманыма жете алмаған көңілім сен ойлаудан басқа сауығын құрмастан арманыма жете алмаған көңілім сен ойлаудан басқа сауығын құрмастан қырық бір кезігіп сағынғаным сезіліп әуеніңе салшы қалқам кетейінші езіліп қырық бір кезігіп сағынғаным сезіліп әуеніңе салшы қалқам кетейінші езіліп біз қыдырған ауылға қанаулап сен жоқтың мойыншұлақ қалдым мен ауылға кетем деген кезде жанарымда қалдырымды алаулап мен ауылға кетем деген кезімде жанарымда қалдырымды алаулап қанша бір сәт кезіп сариханым сезіп әуеніңе қалшы қалқам кетейінші езіліп қанша бір сәт кезіп сағынғаным сезіліп әуеніңе салшы қалқам кетейінші езіліп әуеніңе салшы қалқам кетейінші Ал ағайын алдыңыздай асқойдық, екі қолды дос болдық дейді. Өзі қазақ пен қасқырды тамақ жеп жатқан кезде мазалауға болмайды екен ағайын. Сондықтан да алдағы дәмнен алып отырыңыздар да 5 минуттық антракт жариялайын. Астан дәмнен алып отырыңыздар. Ағайын, астан дәмнен алып отырыңыздар. Ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз әнде болсын. Мына бір өзі Астанаға қарай жол жүріп бара жатқан ғой бір кісі. Сөйтіп жаңағы қайда бара жатсың деп сұрапты жаңағы кісіден. Сөйтсе әлгі үлкен кісі де сұраса қайда бара жатсың деп. Астанада бір жездем бар еді, 50-ге келген. Сол кісінің тойына бара жатыр депті. 50-ге келген. Содан әлгі үлкен кісі не қылады ғой енді жаңағы тойға бара жатқан кісіге. Ой, 50 жас дегенде тойлайтын жас ба екен сол? Қосын. 50 жас дегенде тойлайтын жас ба екен? 50-ге кімден не алып деп не қылады ғой жаңағы менсінбей. Сөйтсе әлгі кісі жанды жерде ұстаған екен дейді. 50 деген күн көрмеген келетін жас болса 50-ге ғанин мұратбай келмеді ма? 50-ге күн көрмеген келетін жас болса 50-ге Шорман Уәлиханов келмеді ма? 50 күн көрмегеннен келетін жас болса Нәби Айбаратов келмеді ма? Бекзат Саттарханов келмеді ма деп тілеп тепкіледі қыршындарын тізген кезде әлгі кісі, үлкен сақалымен, қауғадай сақалымен жаңағы кісінің сөзіне жығылды дейді. Я рас ағайын қарап отырсақ шынымен де 50 деген әркім бір келе беретін жас болғанмен де, бірақ шынымен де 50 деген біраз еңсеретін жас екен. Оның үстінде мінекей бүгін 60 жасқа келіп ағайынның ортасында ойнап күліп немере шөбере бағып ұл қызды жеткізіп өсіріп осындай үлкен әулетке айналып жатқан сәрсенбай апамызға бір үлкен алғыс айтып қояйықшы, бір қолдау көрсетіп қояйық ағайын сәрсен апам көргенде. Ал енді арнақтар ағайын мен әрі қарай тілектің тізгінін балғайын, көп сөйлеп созбайын, әдетпен алғайын, одан да барша келесі ақтекті кезектіріп өлеңімді әрі қарай жалғайын деп. Келесі кезекте мен ақтектерін айтуға келген, ажыратып жүздерін көрсетуге келген, апамды құттықтай келген, осында барша Сәрсен апаның көрігіні бар. Сол сіздерге арнаймен Раш, апамның туған төркіндері ғой. Раш, Жақанай, Жамал, Әсем, Айткүл, Айгерім, Гүлбарам, Болат, Айман, Мөлдір, Шомбан, Аймұратты барша жақындарының мен ортаға асабаның алаңына жарқайын.
әже. Мынау немерелерімнің қызығын тойды. Әкеде дені сау болып, сау ортамыздан жүреді. Бір жасықта қартайында. Сіздің бәріне қосылам, дені сау болсын. Жасына жас қосар. Çok Allah'ın kutlusu, iyi olsun, olsun, benim sağ olsun. Aslında diyorum birleştikten, hatta baba şakalarının kızımın töreli, nemere şöbere şöbek kır. Sana teyzin toplu, bir sağ olsa da ne olur. Aslında aynalayın, ömür kapıyı uzak olsun. Na, bu sürgen olgutarının rahatını görün. Nemerilerin odalar kadar şöyle nasıl çığırcanı ayakları sonra etsin bana. Yok çığırcansız soyacak kadın da senin. Bana onamaydı. Ya aynalayın ya. En sağlıklı mutlu olsun. Dört çığırcanın birge kalktayıp bir küçükte bir jastıkta ekiyor. Aman esen görebilirler. Ya. Құдай несібесін молынан берсін, бақытты болыңдар, тілектессін. Екі отыз болсын, өмір жасың ұзақ болсын, осы өмірде жаманшылық көрмей, өсіп жатқан бала-шағалардың рахатын көріп, келін түсіріп, әрекетке балдардың солардың рахатын көріп шөбересі. Ақжарсын мына біздің сәрсен келіп болғысы келмей айта ғой неше жыл болған, бірақ осы он кездерімізді өсіріп асан екеуі жақсы өмір сүріп жатыр. Енді жаман деп айта алмаймын, бала-шағалардың рахатын көрсін. Сіз де мынау әйтеуір осы менің қайынсіңлімнің рахатын көріп ортаға аман есен жүре беріңіз. Үй ішінде тек жақсылық болсын, той-тойға аласыз. Берекелі қазіргі құрметті той сылтауым, біздің апамыздың бүгін 230 деген жасқа толып жатыр екен. Апа құтты болсын, 230. Бір отызда өзіңіз балалы шағалы отбасында, екінші отбасында сол балаларды ұлды ұяға, қызды қияға отырып немеге сүйіп жатырсыз. Енді келесі құдай қаласа амандық болса, үшінші отбасыға келіп шөбересіңіз, немеге сүйіңіз, денсаулығыңыз мықты болсын, аға екеуіңіз бір жақта қартайып, үлкен дана әже болыңыздар. Барлықтарыңызға осылай жұмысты болсын. Мына мен отбасының атынан сізге мені тапсырамын. Игілігіңізге жақсы болсын. Ой, рахмет, бәрекелді. Ағынан осы қошеметтеп қоймаймыз ба осындай келесі сәлемін сарайды. Мен любимый тетя болдым, әрі табылышым, әрі тетяшым. Қатты жақсы көремін сіздер. Әжесіз екеуіңіз бақытты болыңыздар, өмірлеріңіз жақсы, немерелеріңіз бақытын көріп, Kulağın sınırları kazanmak süredir. Almanız işleşen. Değerlisiniz. Gözünüzün oyunlar olsun der. Tuğan gününüz kutlu olsun. Yaşınızda jас olsun. Денсаулығыңыз mutlu olsun. Өсірген балаларыңыздың қызығын көріп, ары қарай жақсы өмір сүріп, балдарыңыздың рахатын көріңіз. Ана балдарға демелі әкешесі келіп айтуға беріп, айнаға беріп. Алсасыңдар туғаныңыз құтты болсын, жасыңыз ұзақ болсын.
қашын алдымызда өйтіп жарқырап жүре беріңіз. Сіз айтып отырған тілектің бәрі періштен құлағына жалғаса берсін. Кейін ол дастархан кеңінен жайыла берсін. Ұлыңыздарыңыздың қызығына тоймай жүре беріңіз. Бүгінгі апа қалыптасың құтты болсын, деніңіз сау болсын, тек биік белестерден көріне беріңіз. Мынау көрген ұлыңыздарыңыздың қызығын көріп, сықпа жігердің арасында бекендеріңіз арта берсін. Мынау бауырыңыз бүтін болып, тек осындай жақсылықтарда кездесіп жүре берейік. Барлықтарыңыз отбасыларыңызда да осындай той болсын. Жиеннің назарында. Ал сәсенжаға болған күні тоғызын қаңғыриясымызда ауызынан қыстырқамаңыз бірінші байызбен салып бәрі бар. Балаларымыздың қызығын көріп, ағайынның ортасында осы абыройға жеткен болып жатырап жүре береміз. қарай түсіріп. Келсін арнайы Тоқаевтың бауырлары, Мамайлар әңгімені жақсыластырып ортаға би кешінайық. Би маэстро, музыка, би. Gittin, gittin,
кішкентай осындай балалар келген ғой бірінші классқа. Сөйтсе бұлардың арманын білейін, мен өскенде кім болады екен деп, өскенде кім боласыңдар деп сұрапты дейді мұғалім барлық оқушыларынан бірінші классқа келген. Сөйтсе бір баладан сұраса, жаңағы бала айтады дейді, өскенде кім боласың десе, министр боламын деп айтады дейді жаңағы. Одан екінші баладан сұраса, сен кім боласың өскенде десе, депутат боламын деп айтады жаңағы. Үшіншісінен сұрайды ғой, айналайын сен кім боласың десе, мен әкім боламын деп айтады дейді. Төртіншісінен сұраса, прокурор боламын, президент боламын деп кетіп барады дейді жаңағы. Кезек кішкентайға қызыға келіп қалған ғой мынандай. Сөйтіп айналайын қызым-ау, өскенде сен кім боласың десе, әлгі қыз ойланып тұр. Білмеймін, осы төртеуінің біреуіне тиіп алатын шығармын деп айтады дейді жаңағы. Рахмет. Ал Сәрсен апа мынау бүгінгі жасыңыз құтты болсын, арнайы айтып жатыр. Я немере шөбереңіз көп болсын, бала шағаңыз көп болсын, немере шөбереңіз көп болсын. Қызығын ойнап күліп, ортамызда бақытта басыңыз айналып, көріп жүре беріңіз. Я апаларым аман болсын, менде асылдетін ақтарып келіп отырған аналарым аман болсын, барша жақындарыңыздың ортасында күліп ойнап, жадырап, жайнап, ойнап жүре беріңіз деген тек айтып келеді ағайын. Ал енді осы сіз болмасаңыз тәртіп қантешке беріп отырады. Ал үлкен астың батасын алайық ағайын, иә? Үлкен кісілерден астың батасын алайық. Сонымен бір бел жазып, жақсылап тұрып бір ортаға биге шығайық, иә? Мынау өзі бір құдай шақырған ақтағайын. Иә, мына қазақта өзі құда бар ғой, қазақ өзі құданы құдайындай сыйлаған халық қой ағайын. Күйеу 100 жылдық дейді, құда 10 жылдық дейді қазақта, иә? Осындай бір керемет сөздер бар ғой қазақта. Бұл әлемдік сөздің мәніне мағынасына бойлап отырсақ, қазақ деген өзі керемет данышпан дана халық екен деп ойлап шығамыз кейде. Иә, мына бауыздау құда деген бар, балуыз құда деп жатады. Мінекей осы құдалардың барлықтарына айырмасын деген қазақтың кейде даналығына тап қаламыз кейде. Ал тыныш қаламыз балдар, тыныш қаламыз. Иә, келесі мен осы жерге арнайы бүгінгі қуанышқа келіп отырған Сәрсен апамның Әмина құдағиы мен ізбасар құдасына тілекті берейін. Сол кісілер арнайы асабаның алаңына билетіп тұрып қарсы алайық ал. Айна құда мен ізбасар құда. Келіңіздер ортаға. Маэстро музыка. Бауыздау құда. Осы бауыздау құда дегеннің мағынасын әркім әртүрлі түсініп жүр соңғы кезде ағайын. Біреулер айтады балуыз құда дейді, біреулер айтады бауыздау құда дейді. Сөйтіп бір жерде айтып жатқан ғой бауыздау құда деп. Сөйтсе бір кісі маған деп айтады, айналайын асыра сен көпті бауыздайын деп жатсың деп. Ал негізі оның мағынасы бауыздау құда деген былай екен. Анау бұрынғы кезде Сәрсен апамның құдалары бірнеше ағайынды болады ғой. Арнайы басқа осысының ағалары немесе інілері Сәрсен апам ауылға қыдырып барса құда болып, міндетті түрде ет асады, иә? Ал міндетті түрде осы құда мен құдаға келсе Сәрсен апам ауылына міндетті түрде мал сою керек екен, мал бауыздау керек екен. Қазақ осыдан айтқан екен бауыздау құда деген нәрсені. Яғни қаншама ағайындардың ішінен өзінің құдасын елеп-екшеп арнайылап шығарып алып тұр ғой. Мінекей даналығының өзі қандай бір керемет десеңіздерші. Ал енді мен көп сөйлеп созбайын, мінекей құдамыз бен құдағайымызға тілектесін берейін ал ағайын. Бүгін мереке асымда еліңіз сау болсын, мынау өсіріп
Шығарда сыйлығы бар екен ғой, бір қолдан қошеметтеп қояйық жаңа Ағай сіздерге ырза болып отырмын, Астабаның сөзін тыңдасаңыздар, қолдарында екенсіздер. Тынышталайық ағайын, сөз тыңдайық ағайын, ән тыңдайық. Орындарыңызға жалғасайық ағайындар. Екі жердегі айту! Ал құрметті алтын аналарының құрметіне әуелі аналарға. Аналардың құрметіне дейді ағайын, бірақ бұл соң қошеметте демел отырайық ағайындар, аналардың құрметіне. Айналдым ана деген асқардан, ұлымның атқа мініп көк қардан, бүгінгі келмесін дедіңі, мейрамым құтты болсын болып жатқан, сені ғана алдым, мені ғана алдым, қолға бер қарындасым аман болып жалпын, ал жеңгелерім сұлу сәзгәнім, Біздің пайғамбар болараған, қыз мүсін аруағыларған, сағасы тіршіліктің араманға, сай болған ал есімді тұрағым, сені ғана алдым, мені ғана алдым, қолға қарындасым аман болып жалпын, ал жеңгелерім сұлу сәзгәнім, аналарды құттықтап қолдаңдар бәрін, сені ғана алдым, мені ғана алдым, қолға бер қарындасым аман болып жалпын, ал жеңгелерім сұлу сәзгәнім, аналарды құттықтап қолдаңдар бәрін, аналарды құттықтап қолдаңдар бәрін. Рахмет, Allah'tan ayıplar, Allah'ın әрбір шекті домбар қошеметтеріңіз тоқтамасын ағайын. Қазақтың әрбір өлеңінде мәнді мағыналы ғой қазақтың. Иә, сондай бір ұлттық өнерді жаңғыртып жүрген, дәріптеп жүрген балаларыңызға деген қошеметтеріңіз болсын ағайын. Ал енді
Ya dia nih, asli batasnya sok. Dia boleh berada satu tahun dari boleh berada. Saya kira mau saya kalau saya itu Amin. Berdoa kepada Tuhan. Kuasa ya. Ал ағайын атасы енді үлкен астың баласы алдында ортаға шығып бір жақсылап бір билеген ағайын, иә? Ортаға шығып билеген маэстро бұл жолда жақсылап бір антырап жариялайды ағайын. Ортаға шығыңыздар тәуір би кешіне. Ал кетті биге.
екінші дастарханымызға ашып бере жармаймыз баяғы бір апамыздан сұрап жатыр дейді, апау шай жақсы ма, шал жақсы ма деді. Сөйтсе әлгі апамыз тердесе екеуі де жақсы ойлайды дейді. Сол сияқты шай ішіп сіздер барлық халық көріп отыра беріңіздер. Біз аңғай сағаттарды бізгені жалғай берейік. Осы ортаға арнайы достық қуанышқа, тойға, мерекеге ақ-тілектен алып келген, ақ-тілектерін саққа салып келген барша осыға ағайын туысқандар, ақын жуықтары бар, мен сол кісілерге арнайы тілектің тілегін жалғайын. Сіздер бірмен достық қарсылағайын, біз тілектің қайытына жақса, сөйтіп сіздеріңізді жақсылап әрдайым жалғастырайық ағайын. Келесі кезекте ененің ақ-тілектерін айтуға келген осы тойға арнайы жиендер қауымы бар. Айналайын, жиен деген ел болады киеді. Мінекей осы тойға адамды жамбыл жиған түйенің тұлпар болған еді. Жиендерді айтпаған біздерге сөз киеді деп кетпей ме қазақтың сөздерінде. Сондықтан да жиендердің орны қашанда бөліп қоймайды. Арнайы Айболда, Рауаш, Талғат, Салтанат, Жанар, Қожабек, Нұржан, Айгүл, Қанат, Гаухар атты жиендеріне баршасына аса бағаналарына ортаға жатырайын деп күткізгенде. Маэстро музыка, билер беріңіздер кәнекей. Жиендер қауымы, ал жиендерден сөз тыңдайық ағайын. Апа, жиендеріңіз түгел ме барлығы? Бір түгелде барыңыз. Сыртта кеткен, іште кеткен барлық ағайын сөз тыңдайық, тілек тыңдайық. Жиендерге біз ақ тілектің кезегін ұсынайық ағайын. Келмей қалғандар бар ма тағы? Жаңа сөйлеп қоймас, тілектің артықшылығы жоқ, Асан-аға жолы. Асан-аға жандарыңыздың толғаны болсын. Екеуіңіз бос алғысын екеуің жасаңыздар. Бақытты болыңыздар, бірлестіктер қартайыңыздар. Алдарыңыз қызығын көріңіз. Өзі шүбірді болып, осы ағайынның ортасында кімсің менің болып жүре беріңіздер. Денсаулық болсын. Бәріне ештен құлағын салынып, бала-шағаның рахатын көріп, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Құтты болсын, өміріңіз ұзақ болсын, әрдайым жасарып жүре беріңіз. Ассалаумағалейкум. Қалай саламатсың ба? Не дейміз, Сәсен апа, ұзақта ғұмырлы өмір сүре беріңіз, ауырмаңыз, сырқамаңыз. Ең басы осындай әдемі жүре беріңіз, әдемі. Сол салып қойайық, билік, үш жылдай келгенде ғой. Отбасымыздан сіздерге осы үйдің астынан қайырдейміз. Сізге олай-олай сәлемімізді. Осы қайтысының бәрі қанат нелері ұйымдастырып. Әресін подарок. Әшіміздің атынан сізді суылы қана келді.
отырған Sezen
дейге. Бақытты болыңыз мынау. Қысқаңызбен қоса барыңыз. Иә, немере шөберемен бала шағаның қызығын көріп жүре беріңіз әрқашанда. Мына баяғыда дейді, бір ерлі зайыптар үйленген ғой. Содан жаңағы күйеуі қосылған күннен бастап іше береді екен. Тоқтамай іше береді екен. Содан әйелінің бір жақ ішері жаңағы күйеуінің ішкендегі бүкілдерін үйге сарайға жинап қояды екен. Сөйтіп бір күні бәрін жинап қойған ғой. Күндер өткен, жыл өткен, бір жаңа сарай толған дәуір болып көрінсе. Сонымен үйдің насырайын деп жатқан кезде жаңағы бүкілдердің барлығын апарып өткізіп жіберген ғой. Сөйтсе әжептәуір ақша шығып танадан. Сөйтіп бір кезде ана ақшаға енді машина алса жетпей, басқа нәрсе алса жетпей, қолына ерсе жұмсап қояды. Одан да қой маған не керек деп мотоцикл келеді екен. Сөйтіп мотоцикл алып қойыпты. Сөз тыңдай апа. Содан мотоцикл алған ғой әр ақшаға. Сөйтіп сарайға келіп новый мотоциклді қойып қойса бір кезде күйеуі ұйқысынан тұрып қалып сарайға ашқызса новый мотоцикл болды деп. Сосын сұрайды ғой енді. Ай қатысына мотоцикл қайықта келеді деп сұрайды ғой. Сөйтсе жаңағы әйел айтады дейді. Мына бүкілдердің барлығын сен ішкендімен жинап жүрек. Соны өткізген әжептәуір ақша шықты. Соған түскен мотоцикл ғой мынау. Десе сөйтсе күйеуі басын қасып тұрып айтады дейді. Ай қатынай саған үйленген күннен бастап бірге жейді деп. Бұл кезде мотоцикл емес волга тұратын еді ғой деп айтады дейді жаңағы. Иә. Рахмет. Айтайын дегенім, ал, иә, бұл Құдай қосқан жағыңызбен, қосағыңызбен, балаларыңыздың анасымен, немерелеріңіздің атасымен, 100-ге келгенше, 120-ға келгенше бақытты өмір сүріп, үлкен әулеттің абыз ақсақалымен күйеу анасын айналыңыздар деген тілек айтқым келеді ағайын. Біз енді тілекті айтармыз, ойнармыз, билерміз, жақсылап тұрып бір шағыда әншін де болайық ағайын домбырамен. Содан кейін тағы ары қарай біз ақ тілектің тізгінін жалғайтын боламыз. Бір қосақ қошеметпен ортамызға бақытайлы ұлы Жамбыл есімді асылмұлдарыңыз шақырайын әншілер. Бірге айтып өтті.
Қошеметтік әділемешілер ағайын, е? Ағайын, осы қошеметтеп қойып жағдайын сұлаларыңыздан болу керек. Баяғыда ғой, бір құдалыққа кетті бір кісі. Сәл ертеректеу кеп қойғанға жаңағы тойға, үйдегі той ғой ауылдағы. Ертеректеу кеп қойып, әжетке шыққысы кеп, жаңа есіктің алдына шығады ғой, барса сөйтсе туалет бұлып тұр екен. Туалеттің бұлып тұр дейді. Содан жан-жағына қарап, ешкім жоқ екенін біліп, жеңілдеу шаруасын сындырып, жаңағыдай ішке қарай қайта кіріп келе жатқан ғой. Сөйтсе алдынан әлгі үйдің келесіне шығыпты. Сөйтіп, ойбай көке, кешіріңіз, айып етпеңіз, мына жолдан өткен кісілер барлықтары ана туалетке шығады біздің, бүлдіріп кетеді, содан кейін құлтап қойып едік. Иә, мінекейіңіз кілті, шығып ала қойыңыз деп жаңа беріп атқан ғой. Сөйтсе әлгі кісі айтады дейді, қойып құрсын, ішінен бірдеңе шығып алып кетіп ертең менен көріп жүресіңдер деп айтады дейді. Артық болса көтеметтеп қойыңыздар. Иә, осындай қанша жасқа келсек те апамның тасын берсін, жолын берсін, жан-болжан айналайын. Бойыңдағы өлерімді жоғалтпай, жүзге дейін бойыңнан жарқырап сақтап жүр деген тілек айтып келе жан-болжандарда. Тағы да болса қошеметтеп қойыңыздар ағайын. Ал енді біз тағы да әрі қарай ақ тілектің тізгінін жалғайық ағайын. Осы бүгінгі қуанышқа, мейрамға, анау бала күннен бірге тайынғанға тұласып бірге өскен апамның құрдастары келіп отыр екен. Мен арнайы кластастары келіп отыр екен. Мен сол кісілерге енді тілектің кезегін бергім келіп отыр ағайын. Иә, сіздердің ыстық ықыластарыңызбен, қошеметтеріңізбен ортаға мен құрдастарын шақырайын Сәрсен апамның. Сәрсен, Бейсен, Қуанышгүл, Катя, Сұлухан апамның барша құрдастарын ортаға шақырайын асабаның алаңына. Ақ тілектеріңізді аударыңыздар. Құрдастар! Рахмет. Ал көке, шамалдан кейін, тілектен кейін де бейнетін бірдеңе қалдырайын мен шамалы. Бүткіл движение істеп қойғансыз ғой. Бейне дейін де қалдырайық тағы да. Ал енді сіздер шамалы бері қарай жақындаңыздар. Содан кейін мен микрофонды ұсынайын. Құрдастарыңызға мінекей жақсылап тұрып бір тілектеріңізді, ыстық ықыластарыңызды жеткізіңіздер. Құрметті тойшы қауым, тойларыңыз құтты болсын. Қазыналы болсын. Сәрсен, Асан, тойларың құтты болсын, мерей жасын. Жасына жас қос, бала шағаның қызығын көр. Асан екеуі бір жасықта қатайындар. Туысқанымсың нағашы. Тойшы қауым, тойларыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, осындай тойда кездесе берейік. Той қаласын. Саламатсыздар ма, тойшы қауым. Бүгін Асан мен Сәрсеннің отбасында акцияның қамын жауған күн болып жатыр. Тойларыңыз құтты болсын. Сәрсен жасына жас қоса бер, денсаулығың мықты болсын. Қосақпен ағарып, екеуің бір жастықта қаттайыңдар, бақытты болыңдар. Көзге көрінген ол қыздарыңа ешқашан ауырмаңдар, денсаулықтарың мықты болсын, тойың той баласа берсін. Құрметті тойшы қауым, той жұлысты болсын, той бәріңізге құтты болсын. Асан Сәрсен, еш той құтты болсын, екеуің бір жасында
жасайындар, бала шағалардың рахаты көріңдер, өсіңдер, өніңдер, сол балалардың рахаты көріңдер, шөбере, жүректе, осы жерде қандай жақсы болса, сол жақсының бәрін шаңырақтарыңызда болсын. Иә, мынау бүгінгі мына той жасап, мерейтойын тойлап, енді осының жалғасы әрі қарай ұлдарымның аяқтасына келіп соғып. Иә, мерейтойларың қабат болсын. Дүниеге бар жақсылықты тілеймін. Дендерің сау болсын, ғұмырлы болыңдар. Мына тойда отырған тойшық қауым, сіздердің де отбасыларыңызда осындай жақсы күндер болсын, жақсылықта бар болсыңыздар. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға, шаңырақтарыңызға шаттық тілеймін. Өмірдегі бар жақсылықты, әлемнің осы жер мен көктің арасында қандай жақсылық болса, әрқайсыларыңыз шаңырақтарыңызға болсын. Алла мен деген тілектеріңізді қабыл етсін. Бүгін Ланасыр той жасап жатыр, тойы құтты болсын, тойға баса берсін. Ақтиенің қатты жарылып, 60-ға келген бүгін тойлап жатыр, ішімізде кенжеміз екенсін, бірге оқыдық, бірге қайғылында келістен келіп отыр. Мына қанша халықтың ізгі ниет тілектерінің бәрі періштен әумин ашылсын. Алла ниет тілектеріміздің бәрі қабыл болсын. Мынау тойларымыз тойға ұласып шаңыраққа жақында келін түссін деген мақсаттарыңызға жетіңіздер. Екеуіңіз бір жастықта қартайыңыздар. Үбірлі-шүбірлі немере шөбіре-шөпшек дейміздер. Мына достарымның сіздерге деген ықылас ниеттерін қабыл алып, сіздің бізге алтын сақинамызды. Ой, рахмет. Болды ма тілектер? Бәрі сөйлетіңіздер ма? Жақсылап тұрып бірін суретке түсіп алайын, енді ұят болады мынау суретке түспесек. Ал, ортаға көңіл ғой, көңіл. Ал, бәрекелді. Жақсылап тұрып бір билейік енді ортаға.
ой рахмет. Дастархан басынан айғасай, халықтың бір бала деген әні бар ғой, халық әні. Жас бала талдан таяқ аянбайды, бала бір күтілгіден аянбайды деп келетін қатарлары бар жаңа әлгі өлеңнің. Енді осының керемет талдап қарап отырса, жаңағы мағынасы апау. Бұл кісімен тыңдап айтып апа тілек айтасыз ба жастар? Ортаға шығарып қойын тілек айтасыз ба? Тілек айтасыз ба? Иә. Бұл кісіге бәрі білген көп. Жақсы, рахмет апа, көп. Өркеніңіз өссін. Ай, Тәтіңкүл, қаяқтасың, Тәтіңкүл? Құдай жан, айналайын. Өмірде бақытты бол, қосағымен қосағар. Бірақ байын кешкенді. Саған ренжіп, саған, балдарың бақытты болсын. Өмірлі бол, өнегелі бол, айналайын. Сені де анамыз айналып тұлғанып жатқан шығар, бір аунап жатқан шығар. Біз анамның тәті дейміз. Апамның жатқан жері жайлы болсын. Әрқашанда балаларына бақытты тілеп, соның тартқан жаңа көпірін алғарай тарттық қой кезінде. Апа сен ренжімеші деген күймен сөйтіп жүрген кезіміз болған. Тәтіңкүл, қосағымен қосағар, балдарың бақытты болсын, өзінде бақытты бір өмірлі шүбірлі бір. Немересі арғарай шөбіресе, бәріне тілектессін. Үйдегі ағаң да тілекті айтады. Бақытты бол. Рахмет, көп. Атарасы болсын. Өйстіп тілек айтамыз кейде, тілек айтатынымыз бар андасында. Тағы да тілек айтатын кісілер болса, ортаға шығарамыз енді. Манау бір бала деген әнді айтып жаттым ғой жаңа ағай. Қазақтың керемет әрбір әнінің сөзінің өзі мәнге мағынаға толы ғой. Жас бала талдан таянбайды, бала бір күлкіден аянбайды деген сөз бар. Жаңа бір бала әнінің қатарларында келеді. Енді осы жер талдайды ғой жаңағы. Жас бала талдан таянбайды дегені, бала бір күлкіден аянбайды деген екі қатары осы. Бала бір деген шынымен де анау аңға түсетін кезде, қоянға түлкіге түсетін кезде ана опыт жоқ қой, бұрын соңғы түспеген, сөйтіп әбден ана жаңағы түлкінің артынан олай бұрылса, бұлай бұрылса, бұлай артынан кетеді екен. Ал ана әпкелері бірден түсінен түсе қояды ғой. Ал енді жаңағы бала бір күлкіден аянбайды деген осы екен. Ал енді жас бала талдан таянбайды деген кішкентай мынандай балалар ойнап жүреді көшеде. Сөйтіп жаңағы біреуін шақырып алып кетеді ғой, үйіне тәтесі келіп. Ей, түгенше жүр ана үйде бата сұрайсың. Жаңағы ата қайтыс болып білесің ба сен? Үйге бата сұрайсың жүр деп алып кетеді. Сөйтіп жаңағы бала ойнап жатқан жерінен үйге барып бата сұрап келеді. Қорқол шықпайды, қолынан ұштап шәй алып шығады. Сонымен енді қайтадан барып ойынның ішіне қосылып кетеді ғой, ойын баласы ғой. Тұра ма? Сөйтіп жаңағы жердегі балалардың бәрі қызығып дейді, қолда кәмпит кішкене қарап, бізге де берші деп. Сөйтсе әлгі бала бермейтін көрінеді. Сөйтсе жаңағы жерде бір бала тұрып айтады дейді, көреміз ертең, біздің де ата өлер деп айтады дейді жаңағы. Сол сияқты ағайын, баланың тілі тәтті ғой қашанда, баланың тілі бал дейді. Осы жерде енді өзі кешімізде бір жерге таяп қапты ағайын. Мен осы бүгінгі мейманның иесіне, осы тойдың иесіне мына Сәрсен апамыздан тараған, Асан көкемізден тараған ұл қыздарға бергім келіп тұр. Манат, Мақсат және де кішкене немерелері бар екен осы жерде. Мейіржан мен Ернар дейді. Сол біз немерелерін, балдарын, ұл қыздарын ортаға шақырайық, соларға арнайы тілектің тізгінін берейік. Сәрсен апам өзіңіз ортаға келіңіз. Мына келген қонақтарға ақ жақтың ақ пейіліңізді, рахметіңізді, ниетіңізді білдіріңіз. Ал келесі тілектің тізгінін сіздерге ұсынайын.
Немерелер қайда? Ернар қайда? Мейіржан қайда? Мейіржан, Ернар. Анашына туған құтты болсын. Бүгін немерелерім, ұлы қыздарым. Бұл қыздарым рахатын көріп жүр. Туған құтты болсын, анашына. Жастарымыз ұзақ болсын, араныз ашық болсын, жүздеріңізбен көрген келесін. Біздің алдымызда күліп ойнап жүргенімізде қандасымыз. Мама, папа, туған күндеріңіз құтты болсын. 60 жасыңыз 60 қуанышақ келсін, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Әрқашанда өстіп 60 жастағы күйімізде қалыңыздар, 100 жасаңыздар. Кеше айтқандай тілектегіде 18 жастағы сезімде сондай күйде қалыңыздар. Немерелі болыңыздар, енді шөбере көріңіздер, шөберені қолынан су ішіңіздер. Алла соңына бұйыртсын. Алдағы уақытта тек сәттілік, бақытты жанұя болайық. Қыз баласының бақыты, төркінінің бақытты болғаны және барша қазақстандықтар еліміз бақытты болсын, ауру сырқаттан аман болайық. Тек бейбітшілік заман орнасын. Мама, бүгін үйден жүрген туған дос, бір жасыңыз ұзақ болсын, есің бақыт. 60 жастың 60 түрлі бақыт алып келсін. Аналарымыздың көңілі ашық, жылы, жүректі, мейіріміне теңгелер ешнәрсе жоқ қой. Сондықтан да аналарымыз, ардақты әкелеріміз аман болсын. Ой, бәрекелді. Бері қарамайсың. Бері қарамайсың. Айтамыз, әже атаға не тілейсің, соны айтамыз. Дұрыс па? Бері қарамайсың. Әжені жақсы көресің ба? Айт, атаға әжеге қарамай. Атаң әжені жақсы көресің ба? Атаң мен әжеге қара. Бүгін әженің 60 жасқа келген туған күні. Қарашы әжеге қара. Әже, құтты болсын. Айтам. Әже жүзді болсын. Желающийлер бар ма? Қуатты болсын. Сізге деген кішігірім сыйлығымыз бар. Сол әке рұқсат етсеңіз, бүгін сағыңызбен тапсырған. Ай, бәрекелді, бір қосып қошеметтеп қояйық ағайын. Бұл қыздардың балдарының атынан керемет сыйлық. Алтын комплектте және оған қоса бренд сомка бар, ол брат үйде. Оны ал шығуға ойымызға келді, бірақ ол үйде. Қошемет қайтады.
дейміз иә. Анаға деген құрметті қандай керемет иә. Қараңыздаршы, қазақта айтады, анаңды 3 рет Меккеге арқалап апарсаң да ананың алдындағы өзіңнің ниетіңді, парызыңды өтей алмайсың дейді. Сондықтан да анаға осындай құрмет жасап жатқан керемет салиқалы балдардан, ұрпақтардан айналмай ма иә? Ал керемет бір қосып қошеметтеп қояйық ананың құрметіне осындай сый құрмет жасап жатқан. Иә. Бәрімізге осындай бақыт бұйырсын иә ағайын. Бұйырсын бәрімізге де. Ал ортаға жақсылап тұрып бір суретке түсіп алайын енді мамышка мен папышканы ортаға алып. Папа жоқ ма жолда? Келе жатыр ма? Söyleyeyim de. Papa geldi. Ayaz ata geldi. Немерелер қайда бірін алғалы көріп сөйіп алайын. Солма. Кіман қарайын кәрі. Қара. Ай, бәрекелді. Жақсылап тұрып бір билейміз ба? Бір би жіберейік кәнеке, иә? Сөйтіп мама бата беріңіз десе мамасы айтып қоймайды дейді. Ай айналайын ұлым, осы өстіп өркендеп жатқаным, көркейіп жатқаным сенің арқаң, сен аман бол деп айтады дейді жаңағы. Сөйтті жаңағы баласы, ойбай мама ол не дегеніңіз, қайта сіз аман болыңыз деп айтады дейді. Сөйтсе баласы жоқ, мама балам сен аман бол, сенің арқаң десе, баласы ойбай жоқ, папа сіздің арқаңыз қойыңыз, атай көрмеңіз деп жаңағы екеуі бір-бірімен қоймай жатыр дейді. Сөйтсе Нұрлан Мұсаев деген ақын айтыпты.
бәріміз аман болсақ қайтеді осы деп айтады дейді жаңағы. Сол сияқты барлығымыз аман болайық ағайын. Иә, тойда қуаныштарына жолығайық. Енді жақсылап тұрып бір астың батасын алдық, енді шайдың батасын алайық Рахиямен дейік. Содан кейін тілекпен ортаға тағы жақсылап тұрып бір бидің алаңын ашып билейміз. Шайдың батасын болмасын, еш жамандық болмасын. Мынау қоғамның құтты болсын. Бәрі аман болсын. Әумин, айқаныңыз келсін. Иә. Жаңағы керемет осындай бір кештен кейін ортаға шықтағы да би жалғастырамыз ғой ағайын. Аман болыңыздар барлықтарыңыздар. Тек қана тойда, қуанышта, жақсылықта жолығайық ағайын, иә? Енді бір жақсылап тұрып билей, сонымен жақсылап тұрып бір ортаға шығып билейік енді ағайын, иә? Маэстро, музыка, бидің алаңға келіңіздер барлықтарыңыз. Оппа! Жүрегімді бас, бісір айтпасам, көңіл ашылмас, бісір айтпасам, көңіл ашылмас. Давайте с праздником, с днем рождения, guys! Цыганка, я цыган,
Şarkı
Espiritualidade